Дәріс 8. Тыңдап түсіну, сөйлеу, оқу, жазу, жазбаша сөз негізінде қатысымның мәдениет аралық сөз әрекетілік негіздері. Тақырыптың негізгі сұрақтары қатынастың ауызша формасы, қатынастың жазбаша формасы. Осы дәрісте біз қатынастың ауызша формасына тоқталамыз. Қазақстан Республикасы жалпы орта білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті стандартында шет тілін оқытудың басты мақсаты оқушыларға шет тілінде қарым-қатынас жасауды базалық деңгейде игерту деп көрсетілген. Өйткені қазіргі нарық жағдайында шет тілін, оның ішінде ағылшын тілін меңгеру, шетел тілінде сөйлеу, білу өмірдің өзекті мәселесіне айналды. Сондықтан өсіп келе жатқан ұрпаққа шет тілін оқытуда әр түрлі әдістемелік жаңа тәсілдерді түрлендіре, күрделендіре түсу қажеттілігі туындап отыр. Ағылшын тілі әлемдегі тілдер арасынан көркемдігі мен бейнелілігі, тазалығы мен сөздік құрамынан молдығы жөнінен дамыған тілдердің бірі. Ауызша сөйлеу адам арасындағы қарым-қатынас атқарады. Ағылшын тілінде сөйлеуді үйрету үшін қолданылатын оқыту әдісінің мазмұны оқушының тілдік қарым-қатынаста жинаған білімнің қалыптасқан дағдысының игерген шеберлігін жиынтығына байланысты. Оқушыларды шығармашылықпен ойлауға тәрбиелеу мұғалімнің міндеті. Мәтінді мазмұндауға үйрету, жазбаша сұрақтарға жауап беруге үйрету, жоспар құруға, белгілі бір суретке тақырып қоя білуге, сол суретке қарап сөйлем құрауға, мұғалімнің көмегімен өздерінің ойларын, қызықты іс-әрекеттерін әңгімелеуге үйрету. Сөйлеу адамзаттың іс-әрекетінің ерекше формасы. Сөйлеу адамзаттың ойлауымен және де басқа да психикалық процестермен тығыз байланысты. Оқытудың ең басты мақсаттарының бірі сөйлеуге үйрету. Сөйлеу адамдар арасында өзара түсінушілікті, дәлелдеуді, сендіру, эмоционалды сезімдерін білдіру түрінде қалыптасатын тілдесудің ауызша түрі. Ағылшын тілі сабағында оқушылардың тілін дамыту, білім-білік дағдыларын қалыптастыру, сөйлеуге деген қызығушылығын, белсенділігін арттыру мақсатында қолданылатын әдістерге төмендегілерді жатқызуға болады. Ауызша әдіс – теория және фактіге негізделген білімді қалыптастыруда, үй тапсырмасын және жаңа сабақты пысықтауда, ережелерді қайталауда пайдаланады. Көрнекі әдіс – бақылау қабілетін дамыту, оқытылатын мәселеге ықыласын көтеру және оқу материалының мазмұнын көрнекілік арқылы түсіндіруде қолданылады. Практикалық әдіс – практикалық іскерлік пен әдетті дамыту үшін және тақырып мазмұнына сәйкес практикалық жұмыстарды жүргізу үшін түсіндірілген материалды оқушылардың қаншалықты меңгергенін бақылау үшін пайдаланылады. Ойын әдісі оқушының сабаққа деген қызығушылығын оятып, белсенділіктерін арттыра түседі, сонымен қатар оқушылардың сөйлеу білік дағдыларын қалыптастырады. Сөйлеу екі түрлі формада, ішкі және сыртқы формада жүзеге асырады. Ішкі сөйлеу формасы ойлау процесі үшін қажет нәрсе, ал сыртқы форма арқылы адам өз ойын басқаларға жеткізеді. Белгілі бір ақпарат береді. Сөйлеудің екі жағы бар. Сөйлеу процесінің нақ өзі және сол сөйлеу іс-әрекеті процесінде жасалған нәтиже, яғни сөйлемдер, мәтіндер тағы басқа. Адамның өмірінде сөйлеудің маңызы өте зор. Ол сөйлеу арқылы өз ойын айтып жеткізеді және біреудің ойын ұсынады. Ауызша сөйлеу адам арасындағы қарым-қатынасты атқарады. Сөйлеу екі жақты үрдіс, ол біріншіден тыңдап түсінуден, екінші сөйлеуден тұрады. Біреудің дыбыстауынан құлағымызға жеткен сөз ауызша сөйлеу деп аталады. Сөйлеуге үйрету монолог және диалог түрінде іске асырылады. Монолог және диалог түрінде сөйлеу іскерлігі, біліктілігі, қарым-қатынас әрекетінің ақпараттық, әдептік және сезімдік бақылау сияқты атқаратын қызметіне байланысты анықталады. Монолог
оқушылар мәтіндердің мазмұны туралы өз ойын, көз қарасын білдіру үшін жеке тәжірибелеріне және суреттер тізбектері мен тағы басқа көрнекліктеріне сүйене отырып, суреттеу, хабарлауды қолданып, мәлімдемелер жасайды. Монолог сөзінің өзіндік ерекшеліктеріне ескере отырып, ағылшын тілін үйретудің жоғарғы кезеңінде монолог сөздің оқыту әдістемесін зерделу болып табылады. Тақырып бойынша ғылыми зерттеулерге негізде отырып, кешенді ғылыми еңбектерді дәлелдеу. Диалог – оқушылар қысқа және толық жауап беру түрлерін қолдана отырып, құттықтау, шақыру, кешірім сұрау, бір нәрсе жайлы керек мәліметті сұрап білу, немесе айту, талқыланған деректерді анықтау, оларға баға беруге дағдыланады. Диалогтық сөйлеу, әңгімелесушілерді өзара қысқа сөз алмасуы, түзетілетін сөйлемнің құрылымы толық болмауы мен ерекшеленеді. Диалогтық құрылымдар әртүрлі. Олардың төрт негізгі түрін қарастырайық. Бірінші сұрақ жауап, екінші сұрақ сұрақ, үшінші хабарлама хабарлама, төртінші хабарлама сұрақ. Диалог үшін алынған тақырыптар оқушыларға өте ұғынықты болуы тиіс. Яғни алынып отырған тақырып оқушылардың өз беттерінше ситуациялық жағдайларды ойлап табуына, рөлге кіруіне, бір нәрсені дәлелдеуіне немесе керісінше жоққа шығаруына жол ашып мүмкіндік беруі тиіс. Осылайша оқушылар алдын ала түсіндірілген белгілі бір грамматикалық құрылымның сөйлемдегі сөздер тәртібінің ережесін сақтай отырып, сондай-ақ мұғалім тарапынан берілген қанатты сөздерді қолданудың көмегімен диалогтық жұмысты жақсы деңгейде орындайтын дәрежеге жетеді. Ал егер берілген сөз оқушыға түсініксіз болса, немесе бала айтпақ болған сөзінің ағылшынша баламасын ұмытқан жағдайда мұғалім көмекке келуі қажет. Яғни мұғалім сыныптағы кез келген әрекетке бірінші кезекте бағыт пен бағдар бере отыратын тұлға болып саналады. Диалогтық сөйлеуге үйретуде жаңа айтылған төрт түрді де қолдану қажет. Ауызша сөйлеуге қалай үйретуге болады? Ауызша сөйлеуге, яғни шет тілінің әңгімелесу түрін түсінуге және сөйлесуге үйрету үшін әрбір сабақта мұғалім ағылшын тілінде сөйлеуге тиіс. Бұл үшін ағылшын тілінде сыныпқа жаңа материал беру, жаңа материалды түсіндіру, түсінгенін тексеру, түсінгенін бекіту керек. Монолог түрінде тілдесудің мәні оқушының жеке меншікті ойы. Монолог сөйлеу дегеніміз белгілі бір адам өз ойын, ниетін, оқиғаны бейнелеуін білдіреді. Мектептердегі бағдарлама бойынша шетел тілін үйретудегі мәселелердің бірі монолог сөз сөйлеуге үйрету. Мұндағы мақсат монолог сөзді сөйлеуге меңгеруді қалыптастыру, соның ішінде коммуникативті дәлелденген логикалық дәйекті және қисынды сөйлеуді қалыптастыру. Тілдік қатынаста айтарлықтай толық әрі жөнді ауызша түрде өз ойын баяндау. Монолог кейіпкердің тілдік құралдарды пайдалана отырып, көпшілікке қарата немесе өзіне арнап айтқан сөзі, толғанысы, өсиет, уағызы. Монолог сөз продуктивті және репродуктивті түрінде келеді. Репродуктивті сөйлеу коммуникативтілікке жатпайды. Мектептерде қойылатын талаптардың бірі дайындалмаған продуктивті сөйлеуді дамыту. Монолог сөз диалог сияқты жағдайға, ситуацияға байланысты, шартты және психологтардың айтуынша дәлелденген, сонымен қатар оқушының бір нәрсені көпшілікке жеткізуге ниеті, ықыласы болуы керек. Содан кейін монолог өзін жеке ортасын құрайды. Ол мәтін. Монолог сөз сөйлеу келесі коммуникативті қызметтерді атқарады. Ақпараттық, белгілі бір пән жайлы білімін немесе қоршаған орта жайлы шындық, оқиға, іс-әрекет жағдай туралы жаңа ақпаратты қабылдау.
Ықпалды, белгілі бір ойлар, әрекеттер, наным, көзқарастардың дұрыстығын сендіру, эмоциялы бағалау. Монолог сөзді оқытуда қолданылатын жаттығуларды анықтамас бұрын келесі белгілерді есепке алу керек. Бірінші, монолог түрлері – қабарлама, сипаттама, пайымдау, әңгімелеу, сендіру. Екінші, қисындылығы, ойға қонымдылығы. Үшінші, әңгімелеуде көркемділігі, мәтіннің тақырыбын ашу деңгейі және сөйлемдер саны. Төртінші, тілдік құралдарын, грамматикалық, лексикалық қиыстыру деңгейі, сөйлеудегі шығармашылық сипаты. Бесінші, лексикалық, грамматикалық, сонымен қатар синтаксистік жағынан дұрыс құрылуы. Монолог тілдесудің бір ғана түрінің параметрлерінің өзі оны үйретуде аса қиын іс екенін көрсетеді. Сондықтан барлық параметрлердің ішінен оның маңызын көрсететін, басты күрделілігін құрайтын, оқытудың ерекше амалдарын құрайтын негізгі үш түрін атап көрсетуге болады. Бірінші, тоқтаусыз әңгімелеу. Ол нақты уақытты талап етеді, және бұл кезде ешкім немесе еш нәрсе сөзді бөлуге кедергі болмайды. Монолог сөздердің бұл түрі айтушының өзіне тән психологиялық икемінің, сонымен қатар әңгімелеуді ұйымдастыруының дәйектілігі. Бұл жерде ең басты механизм сөйлемдер бірлігін ескерту. Сондықтан монолог сөз тек сұрақтарға жауап беруі емес. Екінші, жүйелілік, қисындылық. Бұл идеялардың дамуын көрсететін сапа. Мұндағы идеялардың дамуы деген сөзді дәлме дәл түсіну қажет емес. Бұл оның анықталуы, түсіндірілуі, негізделуі және тәсілдемелері. Коммуникативтік бағыттылық, мағыналы аяқталуы. Сөйлемдер бірлігі негізінде монолог әңгімелеуді ойдағыдай үйрету үшін келесі кезеңдерді ұстану қажет. Бірінші кезең – аяқталған ойды жеткізу, тақырып бойынша бір сөйлем арқылы өзінің келісімін білдіру. Мұғалім мәтіннің тақырыбын белгілейді, оқушылардың кезекпен бір сөйлемнен айтып шығады. Ауызша сөйлеуге үйретудің біріншіден белгілі бір көлемде диалогты түрде және монологты түрде сөйлеудің арасында айтарлықтай формасы жағынан да, мазмұны жағынан да қандай да бір байланыстың болуы. Екіншіден оқушының өзіне тиісті пәнді жетік меңгерумен. Үшіншіден қандай да бір мәтін материалдары мен ауызша сөйлеуде едәуір байланыстың болуы. Оқудың бірінші кезеңінде іштей оқуға көңіл бөлу керек. Әдетте оқып болған соң түсінік айтылады және жаттығулар жасалады. Әңгімелесу балалардың логикалық ойлауын тілдің қалыптасуына қорытынды жасауға көмектеседі. Оқушылардың ағылшынша сөйлеу дағдысын қалыптастыру үшін сөйлеудің дұрыс үлгісін көрсету керек. Оқушының сөйлеу дағдысын қалыптастыру үшін сөзді, сөз тіркестерін дұрыс айтуға үйрету, мәтінді, өлең сөздерді айтқанда дауыстың анық болуын қадағалау, сұрақтарға жауап беру, дұрыс сөйлеуге үйрету, сұрақ қоя білу мен әңгімені бастау, жалғастыру, аяқтай білу, қабілетін қалыптастыру сияқты жұмыстар қатар өрбіп отырады. Сондай-ақ, берілген мәтіннің мазмұнын айту мен сөйлеу үлгілерін сауатты түрде құрастыра білу, диалог арқылы сұхбаттасу сияқты жұмыстар кеңінен жүргізіледі. Осындай жұмыс кең түрде жүрген тұста оқушының сөйлеу ерекшелігі күннен күнге дамып, жан-жақты артып отырады. Мұнда мәтіндерді көбіне оңайдан қиынға қарай өрбіткен мұғалім үшін ыңғайлы. Оқу біліктілігін меңгерту мақсатында мәтінді оқу, көру арқылы мазмұнын түсіну мен мәтіннің мазмұнын өз бетінше оқып түсіне білу, мәтін бойынша талқылауға белсенді араласу сияқты жұмыстар кеңінен қолданылады. Оқылған мәтінге байланысты оқушы өз ойын салыстырмалы түрде жеткізе біліп, қоғамды орындарда жазылған нұсқауларды оқып түсіну сынды талаптар қойылады.
Al bul сөйлеудегі оқушы сөйлеу дағдысын қалыптастыру үшін оқушы меңгерген лексикалық материалдар бойынша талқылауға қатысып, мәтін бойынша түсінген еркін жеткізе білуге дағдыланады. Қойылған сұрақтарға тез және нақты жауап беру және сурет бойынша әңгіме құрастыру, әр түрлі жағдаяттарға байланысты сұрақ қоя білу мен схема бойынша сөйлемдер құрастырып айту жұмыстары басты рөл атқарады. Оқу біліктілігін меңгерту мақсатында роман, поэма, эссе, әңгіме оқыту арқылы жан-жақты жұмыс жүргізуге жол ашады. Сөйлеу дағдысын қалыптастыру үшін оқыған үзінділері бойынша негізгі кейіпкерлерге сипаттама беру, роман, эсселердің тақырыбын, идеясын талқылау, пікірсайыс, дебат барысында өз ойын әдеби тілде еркін жеткізе білуге дағдыландыру басты мақсат болып табылады. Енді студенттер сіздерге тапсырма үлгілері көрсетіледі қазір. Сол тапсырма үлгілері бойынша өз тапсырмаларыңызды құрастыру сұралады. Соңында қолданылған әдебиеттер тізімі көрсетілген.